Пробациялық мерзімі әлі аяқталмаған белсенді Жанболат Мамай саяси партия құратын мәлімдеді. Жалғыз емес. Қасында саясаткер Төлеген Жүкеев пен құқық қорғаушы Сергей Дуванов бар. Жыл басынан берге елдегі саяси өзгерістер осы адамға итермелепті. Тіпті жаңа құрылатын Қазақстан демократиялық партиясы тіркеуден өтсе алдағы парламент сайлауына қатысуға ниетті. Жаңа форматтағы өзгеше бағыттағы партия құрам деген Жанболат Мамай бұл қадам аз уақытта жасалған жоспар емес дейді. Заңда белгіленген барлық талаптарды орындауға дайын екен. Екі айдың ішінде 1000 адамдық құрылтай өткізіп, Алтайда 40000 емес 100000 азаматтың қолын жинауға құлшынып отыр. Тіпті мемлекеттік тіркеуден өтпесе де партия ретінде жұмыс жасамаққа ниетті. Партия деген бұл адамдар, идеялас адамдар, бір идеяға біріккен адамдар. Осы авторитаризмге күресем деген, демократиялық жүйе орнатам деген адамдардың бірлестігі. Сондықтан бізде осындай адамдар бар, біз сол адамдардың басын топтастырғымыз келеді. Өзіміздің саяси идеяларымызды айтқымыз келеді, және елдік ұлттық мәселелерді, ұлттық мүддені қорғағымыз келеді. Жанболат Мамайдың пробациялық бақылау мерзімі жыл соңында аяқталады екен. Партия құру идеясын қолдап, күш біріктірген маңайындағы адамдарға еш күмәнім жоқ дейді. Ал Мамайды бір ай бұрын ЖСДП басшылығына ұсынбақ болған Ермұрат Бапи жаңа партия жайын кеше ғана естіпті. ЖСДП съезі заңсыз өтті деп құжат жинап жүрген саясаткер сотқа әлі шағым түсірмепті. Партиядағы төңкерістен кейін саясаттан көңілім қалды деген ол демократиялық партияға қосылуға да дайын екен. Тіпті парламент сайлауына дейін Қазақстанда 3-4 жаңа партия құрылуы мүмкін. Бірақ сайлау кезінде бір партияға бірігу қажет екен. Қоғамдағы қазір барлық әлеуметтік саяси күштер нақты бір партияға, бір идеяға, Қазақстанды өзгертеміз деген идеяға топтасатын болса, сол идеяның туын көтерген партияға топтасатын болса, онда мынау тәуелсіз бақылаушылардың көмегімен алдағы парламенттік сайлауда үлкен нәтиже көрсетуге болады. Қазақстанда әділет министрлігінде тіркелген 7 саяси партия бар, бірақ Азат партиясы тіркеуі болғанымен жұмысын тоқтатқан. Парламентте 3 саяси ұйым отыр. Ауыл ЖСДП бірлік партияларының саяси науқанға қаншалықты дайындалып жатқаны белгісіз. Тек төрағалықтан Ермұрат Бапиді тайдырған соң ЖСДП құрамына мүше қабылдауды тоқтатыпты. Екс төрағаның айтуынша ЖСДП енді ұлттық кеңеске қосылуға ұмтылып жатыр екен. Ал Мамай құрмақшы жаңа партияға да күмәнмен қарайтындар бар. Жарас Ниязбек, Ринат Абулқайыров, Информ бюро, Алматы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.